Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін мен, Алинұр қызы арнасы. Бүгін біз деген бүгін біз деген, короче, әшейін менің күнделікті өмірімді жалғастыратын боламыз, достар. Сосын, достар, біз міне бірінші менің очередь, бірінші мотыга алып не істейміз? Огородты не істейміз? Суарамыз дегендей, солай істейміз. Огород суғарамыз, мотыга алайық. Достар, достар, кеттік. Келіңдер, келіңдер, торт жеңдер, нан бар, торт бар, ет бар. Келіңдер, келіңдер, келіңдер. Достар, нан бар, нан, торт, торт жеңдер. Достар, қазір барып келейік та. Картошка бар. Келіңіздер, келіңіздер, келіңіздер. Айқайламайыншы. Қойды ғой тегі әрең. Келіңіздер. Қазір мынаны істеп болсақ, барып келмесем. Достар, мынау тегі қуады екен ғой. Келіңіздер, картошка, Ойшақ. ет, Достар, мынау нан. қуды. Достар, қуып жатыр. Қазір барып келмесем, анаған заттар үйге қойып, достар. Бітпей қалды ғой, достар. Келіңіздер, тез келіңіздер. Қарныңыз аш болса, мынау да келіңіздер маған, келіңіздер. Айбай, достар, ана қуып кетті. Достар, міне, ал барайық, ал. Не аламыз? Келіңіздер, келіңіздер. Барып келейікші. Мына ағашты алып тастаған өзінше крутой ғой. Келіңіздер. Қалайсың, аспаш? Осыдан. Жаңадан ашылған машина сияқты ғой деймін. Иә, иә, бүгін ашылды. Не аласыз? Ет берсеңізші, мен қарным жаман ашып кетті. 5 минут ертең Достар. дайын болады. Ақшасы бір сток, бір алмас. Аға, Дайын болса да күте тұрыңыз. Аға. Достар, мынау деген мықты ғой деймін. Бүгін Қанша магазин керек? ашып алып, а? Қанша керек? Маған деген, маған екеу керек. Ол қанша теңге? Бір стак па Екеуі. тоже? Жоқ, екі стак болып кетеді. А, қазір дайын болған соң келемін ғой. Тоқта. Қазір есігінің алдыма барып отыра тұрайын. Кішкене шаршап кеттім ғой ана машина. Достар, мына кішкене подозрительный ғой. Ана ет деген ондай болмайды ғой негізі, шошқа ет сияқты. Достар, ал бәрі біз қарнымыз ашып кетті. Қараңыздар, бізде не жоқ. Болды, келіңіз, келіңіз. Шақырып жатыр ғой, достар. Барып көрейік, достар. Сіздер құр өтпей арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Достар. Достар, кеттік, кеттік, кеттік. Мың. Маған беріңізші. Қазір сыртқа шығып берейін. Мың. Достар, мына сыртқа шығып берейін деп жатыр. Мың. О, кайф. Қазір жеп көрейік, достар. Бірінші жейік, үйге барып пісіріп жейік, достар. Достар, жеп болсын жалғастыратын боламыз. Азан болды ғой, достар. Мен видео жалғастырамын деп айтқанмын, достар. Бағана бір нені бітіріп тастағанмын, достар. Енді біреу қалды, енді бұны бүгін жеймін ау деген ойдамын. Достар, енді кеттік, енді огород істейік, суғарып істей берейік. Қазір күте тұрыңыздар. Кітап оқып жіберейікші кішкене. Кім мынау? Кім бұл? Ойбай, полиция. Полиция, мына жақтағы аспазшыны көрмедіңіз бе? Жоқ, көрмедім, не болды? Біреуге шошқаның етін беріп жіберіпті. Ойбай. Иә, оны көрдім ғой, кеше маған сатты ғой бір зат. Соны апарыңыз. Достар, бағана полиция! Мына жақта жоқ ол. Кетіп қапты. Тоқта, есік ашық па? Есік ашық екен. Мен білесің? Жоқ, мен кеше сатты да болды. Сосын мен үйге кетіп қалдым. Полиция. Үйге кетіп қалдым. Енді не істейсіздер сіздер? Онда қазір іздей берейік осы жақта. Аха, жарайды. Сонда мен шошқаның етін жеп қойған ба не? Иә. Уа, қысуым керек мені. Мына жерге қысайыншы. Қазір, достар, қысамын мен қазір. Ай, ойбай, көп қысып жедім. Достар, мынау жаман ғой, тегі көп қысып жүрмін, достар. Астыдан қараңыздар. Достар, ана больница кетті ма, кішкене су ішіп шайын жіберейінші. Қазір суға түсуім керек, үстімді тазарту керек. Достар. Достар, лайк басып, подписка етіп кетіңіздер. Ойбай, полиция кетіп қалды ма? Ал, осымен видео аяқталмады. Сіздермен болған мен, Алинұр қызы арнасы. Ал, қош сау болыңыздар, кішкене демалып алыңыз.